Өткен тәулікте солтүстік Қазақстан облысында 20 адам коронавирус жұқтырды. 16 кісінің бойында аурудың нақты белгілері байқалады. Қалғандарында дерттің симптомсыз түрі. Жаңа жағдайлар көрсеткіші бойынша Петропавл қаласы көш бастап тұр. Облыс орталығында 12 факті тіркелген. Ал Жамбыл, Қызылжар, Мағжан Жұмабаев аудандарында 2 жағдайдан анықталды. Тайынша мен Есіл аудандарында 1 фактіден тіркеліп отыр. Жалпы ел бойынша коронавируспен сырқаттанғандардың саны 27 мыңнан асып жығылады.